Қостанай облысының Рудный қаласында бір айда 85 рет жол ережесін бұзған жүргізуші ұсталды. Айыппұл сомасы 2 миллион теңгеден асқан. Ресейлік нөмірмен жүрген бұл азаматта тіпті жүргізуші куәлігі де болмаған. Рейдтік шаралар барысында облыс орталығында тағы бір жүргізуші ұсталды. Қостанай тұрғыны ережені 47 рет бұзып, 1 миллион теңге көлемінде айыппұл арқалады. Талапқа шекесінен қараған азаматтардың көліктері айып тұрағына қойылды. Жыл басынан бері облыс бойынша жауапсыз жүргізушілерге 42 мыңдай хаттама толтырылып, әкімшілік айыппұл салынған. Жалпы сомасы 265 миллион теңгеден асады. Бұл автоматты түрде автороган және екі патруль системаларымен анықталған. Рудный қаласында жүргізуші куәлігі мүлдем болмаған. Мына Қостанай қаласындағы Мазда көлігі иесінде сақтандыру полисі жасамаған. Сондықтан нұсқаулар үйлеріне жеткізілмеген.